Сәлеметсіңдер ме балалар, бұл 3-ші сынып математика пәні 165-ші сабақ уақытты сағатпен анықтау тақырыбы. Бірінші тапсырма. Әртүрлі сағаттарды қара. Әр сағаттағы уақытты анықтай аласың ба? Бірінші ақылды сағат. Мұнда егер күндізгі уақыт болса 10 сағат 10 минут 30 секундты көрсетіп тұр. Келесі проекциялық сағат. Бұл сағатта сағат, минут және секундты дәл көрсетеді. Келесі күн сағаты. Күн сағаты күннің көлеңкесі арқылы уақытты анықтайды. Ал құм сағатқа келетін болсақ, құм сағаттың ішіндегі бірінші ыдыстағы құм екінші ыдысқа төгіліп біткенше 60 секунд уақыт өтеді. Сол бойынша 1 минутты анықтауға болады. Келесі атомдық сағат. Ол уақытты ең дәл көрсететін сағат болып табылады. Екінші тапсырма. Сағаттардағы уақытты дәл секундына дейін анықта және жаз. Бірінші сағатқа қараймыз. Бірінші сағатта күндізгі уақыт болса 7 сағат 45 минут 5 секундты көрсетіп тұр. Ал түнгі уақыт болса 19 сағат 45 минут 5 секундты көрсетіп тұр. Екінші сағатқа қараймыз. Күндізгі уақыт 10 сағат 15 минут 30 секундты көрсетіп тұр. Ал түнгі уақытта 22 сағат 15 минут 30 секундты көрсетіп тұр. Үшінші сағатқа қараймыз. Күндізгі уақыт 12 сағат 15 минут 30 секундты көрсетіп тұр. Ал түнгі уақыт болса 00 сағат 15 минут 30 секундты көрсетіп тұр. Үшінші тапсырма. Есепті шығар. А есебінің жауабы 75 минутқа созылды. Төртінші тапсырма. Диаграммада соғыс жылдары Қазақстанда жасақталып, майданға аттандырылған әскери бөлімдер туралы мәлімет берілген. Диаграмма бойынша сұрақтар құрастырыңдар. Оны топтағы балаларға қойыңдар. Есептер құрастырып, оларды шығарыңдар. Диаграмма бойынша сұрақтар қоямыз. Майданға неше атқыштар бригадасы жіберілді? Жауабы 8. Екінші сұрақ. Майданға неше атты әскер дивизиясы жіберілді? Жауабы 4. Үшінші сұрақ. Майданға ең көп жіберілген әскери бөлім. Ол жеке полктер мен батальондар. Осылай өздерің әртүрлі сұрақтар құрастырсаңдар болады. Бесінші тапсырма. Сағат неше екенін анықта. 4 сағат 35 минут 50 секундқа 1 сағат 35 минут 20 секундты қосамыз. Сонда 6 сағат 11 минут 10 секунд болады. Енді 6 сағат 11 минут 10 секундқа 5 сағат 05 минут 45 секундты қосамыз. Сонда 11 сағат 16 минут 55 секунд болады. Алтыншы тапсырма. Есепті шығар. Алтыншы есептің жауабы 192 фотосурет. Жетінші есептің жауабы 18 оқушы шахматта, дойбыда ойнайды.